Сәлеметсізбе, 186 топ студенттері. Бүгінгі емтиханымыз автокөліктерге диагностика жұмыстарын ұйымдастыру пәнінен емтихан болып өтеді. Бұл емтиханда Платон сайтында, біздің колледжіміздің сайтында тапсырмалар, яғни билеттер берілген. Сол билеттерде 3 сұрақтан бар. Сол 3 сұрақтың әр біріне жауап беріп, онлайн түрде маған видеоларыңды жібересіңдер. Және де Платонысқа жүктейсіңдер. Әр бір сұраққа нақты, және де дәптерге жазылған түрде болуы қажет. Мен Абитжан Талғат, 186 топ студенті. Бірінші билет, бірінші сұрақ. Шет елдегі автокөліктің техникалық жағдайын диагностикалау. Жауабы. Харковтың автокөлік жол институты ғади мәліметтер бойынша автокөлікті тексеру барысында механизмнің бақылау сапасының төмендігі анықталған. Желіде 77% автокөлік тежеуінен ақау тапқан. 51,14% Өлдік басқарудың ақауы 88% жүру бөлігіндегі ақаулар анықталған. Екінші сұрақ. Диагностикалау жүйесі автокөлік диагностикалау объектісі ретінде. Екінші сұрақтың жауабы. Диагностикалаудың негізгі элементі оның бірінші бөлігі табылады. Яғни объектінің жөндеуін анықтау. Екінші элемент диагностикалаудың мерзімділігін анықтауға мүмкіндігін береді. Сондықтан объектінің алдағы бақылау аралық жолда оның түзетулеріне кепілдік береді. Сонымен қатар диагностикалаудың көлемі мен объектісін болашақтағы техникалық жағдайын білуге мүмкіндігін береді. Яғни оның жұмысының қалдық ресурсын анықтайды. Диагностикалаудың үшінші элементі автокөліктің механизмінің авариялық бұзылуының себебін анықтауда қолданылады. Үшінші сұрақ. Автокөліктің бақылау жарамдылығы. Жауабы. Біздің елде автокөлікті диагностикалау үрдісі барлық автотранспорттық кәсіпорынға кеңінен енгізілуде. Бұл автокөліктің механизмінің техникалық жағдайын бақылаудың құралдарының дамуының нәтижесі және техникалық процестің қызмет көрсетуі мен жұмысының жақсаруының нәтижесі болып табылады. 6-шы топ студенті Ардағұл Тасқын. 3-шінші билет. 3-шінші билеттің 1-ші сұрағы. Автокөлікті диагностикалау тапсырмалары мен даму жолдары. Екінші сұрақ. Диагностикалау құрамдары мен әдістеріне қойылатын негізгі талаптар. Үшінші сұрақ. Автомобильдердің диагностикалық әдістері мен құралдары. Жауаптары. Бірінші сұрақтың жауабы. Диагностикалық әрі қарай дамуы диагноз қоюға және ақауларды іздеуге автоматтандыруға мүмкіндік береді. Көптеген зерттеулердің мәліметтері бірінші диагностикалауды енгізгенде мыналар байқалады. Ағымдағы жөндеуге шығынның 8 және 12%-на дейін төмендейді. Екінші сұрақтың жауабы. Әдістер мен құралдардың түрін таңдау технологиялық көрсетілімге байланысты. Автотранспорттық кәсіпорында технологиялық көрсетілімге байланысты. Автотранспорттық кәсіпорындарына техникалық үрдісті басқару және жөндеу үшін маманданған диагностикалауды қолданылады. Үшінші сұрақтың жауабы. Автокөлік кәсіпорындарында автомобильдерде диагностикалық жұмыстарын жүргізу. Бұл техникалық қызмет көрсету және жөндеу жұмыстарындағы технологиялық процестің бір бөлігі. Диагностика түсінігінің астарында автомобиль агрегаттары мен тораптарының ақаулары жатады. Мен Бегімбай Бауыржан, 186 топ студенті. 4-ші билет, 1-ші сұрақ. Автомобиль және автомобильдердің техникалық күйі ұғымдарына анықтама беріңіз. Автомобиль элементтерінің жұмғақ қабілеттеріне оның техникалық күйімен анықталады. Техникалық күйі белгілі бір сәтте техникалық құжаттама белгілерімен
сипатталатын қолдау барысында өзгеретін объектілер қасиеттердің жиынтығын құрайды. Автомобильдердің және оның элементтердің техникалық күйі құрылымы парламенттерлердің сандық көрсеткіштерімен анықталады. Яғни ол Q1, Q2, Q3 деген сияқты. Екінші сұрақ. Автомобильдің элементтерінің тозу түрлері және олардың негізгі ерекшеліктерін атап өтіңіз. Тозу бөліктердің өлшемдері мен массаның өзгеру дәрежесі. Ол бөліктердің материалына оның физикалық химиялық қасиеттері болады. Бөліктердің өзара әрекеттесуі сипатына қажудың түрі мен сипаты контактінің геометриясы, қажаудың микро және микрогеометриясы, түйінде бөліктердің отырғызылуы, жүктеме сипатының динамикалық химиялық әсердің ұзақтығына тәуелді болады. Тозудың құрамындық көрініс тоздыру болып табылады. Түйіндес бөліктердің қажуының салдарына түйіндес автомобиль элементтерінің массасы мен өлшемдерінің біртіндеп өзгеру процесін тозу деп аталады. Үшінші сұрақ, автомобиль бөлшектерінің коррозия зақымдалуына тән ерекшеліктері қандай? Коррозия металдардың тотығуына және оның беріктілігін азаюына, оның сипаттамаларының өзгеруіне және бөлінуіне, сондай-ақ сыртқы түрінің нашарлауына әкелетін орталық бөлшектердің агрессивті ықпалын ретінде болады. Металдардың коррозиясы сыртқы ортаның электрохимиялық немесе химиялық ықпалына салдарынан пайда болуы мүмкін. Электрохимиялық коррозия қышқылдардың, сілтелердің, тұздардың су ерітіндісімен және дымқыл атмосфераға пайда болады. Химиялық коррозия металдың ортамен, оттегімен, сутегімен, азотпен өзара әрекеттесіп салдарынан пайда болады. Яғни металдың атомдары тотықтырғыштардың атомдарымен химиялық байланыспен тікелей қосылады. 36 топ студенті Алкев Жансит, менің 16 билет. Бірінші сұрақ, техникалық күйдің өзгеруі. Техникалық күйдің өзгеруіне қоршаған орта мен оның элементтері және қажауды, қызуды, химиялық басқа да әрекеттесу салдарында физикалық қасиеттердің құрылымдық бұйымдарының жіктелуі болып табылады. Техникалық күйдің өзгеру себептері кездейсоқ және тұрақты әсерлі болып бөлінеді. Кездейсоқ сынып қалуы, жүкуі, тұрақты әсерлігі, тоздыру, коррозия, металдың шаршауы, материалдың ескіру түзілімдер жатады. Екінші сұрақ, көлікті ашып жинауға керек белгілі бір маңызды жабдықтар. Оларға бірінші ескуда тұратын, яғни көтергіш подъемник жатады және әр көлікте тұратын домкрат болуы тиіс және дипломаттың ішінде барлық кілттер бар. Оларды көлікті шашып жинауға болады. Оған мысалы головкалар, гаечный ключ, решетка деген сияқтылар жатады.
ерекшеліктері туралы айтыңыз дейді. Ақаулықтарды табу және жою 1990 жылдан бастап техникалық бұғаттау жүйелі автокөліктер өзін өзі диагностика қызметін қамтыған. Техникалық бұғаттау жүйені электронды басқару құралы мен қорғау туралы құралы бар. Оның құрамы қарамағына тежеген доңғалақтар бұғаттауын алдын алу жүйесінің ақаулықтар жағдайында істен шығару міндеті жатады. Автокөлік өзін-өзі диагностика жағдайында диагностика құрамымен қамтамасыз етеді. Және де үшінші сұрақ автомобильдің тұрақтандыру жүйесін қолданудың міндеті мен мақсаттарын түсіндіріңіз дейді. Тұрақтандыру жүйесі қызметі жетекші доңғалақтардың кез келген жылдамдықтарда тартқыш күшінің артуы мен автокөлікті тұрақтандыру мақсатында бағыттауды бақылау мен басқару үшін қызмет етеді. Тол қызмет техникалық жөндеу элементтерін қызмет көрсету және олардың жөндеу техникалық бағыттау жүйені ұсынылған технологиямен қойылатын талаптарға сәйкес жүргізіледі. Жүйе жұмысының электронды қамтамасыз етуін қолдау ақаулықтар белгілерін қоптауға және оларды диагностика кезінде анықтауға мүмкіндік береді. Саламатсыздар ма, менің аты жөнім Мұрат Қанин досым, мен 206 тау студенті боламын. Маған берілген білет 11-ші рет. Бірінші сұрақ, бензинді қозғалтқыштың қоректендіру жүйесінің ең маңызды ақауы мен олардың пайда болу себептерін атаңыз. Мысалы, ең маңызды ақауларының, бензинді қозғалтқыштың ең маңызды ақауларының бірі ол форсунка. Форсунка ол дұрыстап шашып бермеуі мүмкін. Мысалы, бензинді моторға дұрыстап шашып бермеуі мүмкін. Сондықтан ол бітеліп қалады. Ол бітеліп қалса дұрыс бензин шашып бермейді, сондықтан машинаны тартпауы, дұрыстап оборот ала алмауы содан пайда болады. Ал тағы да бір проблема Қазақстан бойынша бензиннің дұрыстап тазаланбауы, немесе үкіметтен тазаланып әкелген бензиннің дұрыстап тасымалданбауы. Ол мысалы үкімет тазалап берсе, тазалап әкеп береді, ал оны жеткізетін машиналардың іші тазаланбауы мүмкін. Ал екінші сұраққа келетін болсақ, дизельді қозғалтқыштың қоректендіру жүйесінің ең маңызды ақаулары мен олардың пайда болу себептері. Ең маңызды ақауларының бірі ол сорғысы. Ол бұзылып қалған жағдайда, мысалға, ол дұрыстап сорып бермеуі мүмкін. Немесе сорғының ішіндегі екі үлкен және кіші сүзгілер дұрыстап істемей, өткізу тазалайтын соляркінің ішіндегі заттар тазаламауы мүмкін. Сондықтан ол форсунка бар, бітеліп болады. Үшінші сұраққа келетін болсақ, автомобильдің сорттері мен генераторының диагностикасы мен техникалық қызмет көрсетуінің маңыздылығы неде? Маңыздылығы неде дегенде, мысалы, генератор алатын болсақ, егер генератор болмаса, бізде аккумулятор зарядталмайды. Ал аккумулятор зарядталмаса, аккумулятор да тоқ болмайды. Ал сортер моторды айналдырарда, аккумулятордан тоқ алады. Ал егер аккумулятор тоқ болмаса, генератор айналдырмайды моторды. Техникалық маңыздылығы ол стартер моторды айналдырып береді, ең бірінші моторды айналдырып береді, ал генератор
аккумуляторға тоқ береді. Заряд тап отырады. Мен Хабидулла Ерболат 186 топ студенті. Менің билетім 18-ші билет, бірінші сұрақ. Мініске техникалық қызмет көрсету барысындағы орындалатын операцияларды кезегімен анықтаңыз. Рөлді басқару гидрокүшеткішінің ақаусыздығын тежеу механизмінің инерцияның жұмысын істеу тәртібі мен тексеру автомобильдің қозғалысы кезінде спидометрдің тасометрдің және басқа да бақылау өлшеу аспаптарын жұмыс істеуін тексереді. Майлау және құю жұмыстарын күн сайын қозғалтқыштың картерлеріндегі және гидромеханикалық беріліс қорабындағы майдың деңгейін ілінші және тежеу жүйелерінің жетектеріне сұйықтықты тексереді. Екінші, қандай модульде автомобильдің жұмысын электронды басқару жүйесін қамтиды. Автомобильдің құралын автомобиль құралын басқару механизмін алып тастаңыз. Бұрын корпусын бекітетін болып болттармен орнатуды болатын, оларды әрі қарай сол мөлшерде және сол қалпында орнатуға арналған орындықтар орналастырылған. Тағы басқа, үш бензинді отынның бүркуі мен отын жүйесінің мүмкін ақаулықтарын анықтаңыз. Карбюраторлар қозғалтқыштардың қоректендіру жүйесі жалпы автокөлік ақауларының 5% құрайды. Дегенмен жүйесінің негізгі элементі карбюратордың жағдайы отын өнімділігін анықтауда сыртқы нышандарда анықталмаған ақаулардың салдарынан отынның шамадан тыс шығыны 10-15% құрайды және пайдаланған газдағы зиянды компоненттердің ұйғарымды шоғырлануы үшін аса маңызды болып табылады. Карбюратор және бензин айдаушының нақты емес ақауларын анықтау жүрісті және стендік санаулармен сонымен қатар карбюраторлар жеке элементтерінің шешіп және оны қайта ішініп реттеу цех шарттарында баға бергеннен кейін анықталады. Мен Тажанбек Нұрай, 186 топ студенті, 15-ші билет, бірінші сұрақ. Дизельді бақылау жүйесінің жалпы құрылымы мен диагностикасының негізгі элементтерін атаңыз. Жауап. Дизельді қозғалтқыштың жалпы құрылымы қозғалтқыштың бір қалыпта жұмыс істеуі үшін цилиндрге жанғыш қоспа белгілі пропорцияда немесе отының белгілі бір мөлшерде нақты бір кезеңде жоғары қысыммен берілуі. Екінші сұрақ. Газ тәрізді отының жұмыс істейтін автомобильдерге техникалық қызмет көрсету барысында қандай жұмыс жүргізіледі? Жауап. Техникалық қызмет көрсету көлік құралдарының тараптарындағы ақау кезінде орындау, бақылау, диагностикалық майлау, бекіту, реттеу және басқару жұмыстарын белгілі уақыт аралығында немесе белгілі жүрістен соң ақаулар мен істен шығуды анықтауға арналған техникалық қызмет көрсету.